қазақстан халқына қорына бір күндік жалақына аудару дегенді тоқтатуға қажет ешкімді мәжбүрлемеу керек аударым ерікті түрде іске асуы тиіс мемлекет басшысы жиын барысында науқаншылыққа салғандарды сынға алды ал президенттің бастамасын қолдап қорға қаржы аударған бизнес өкілдеріне алғыс білдірді бизнес пен билік жаңа қазақстанның болашағына тең дәрежеде жауапты екенін ескертті мемлекеттік <с> қызметшілерден бюджет қызметкерлерінен бір <с -түрі> күндік жалақы жинай бастады мұны жасаудың қажеті жоқ тағы да қайталап айтамын бұл бюджеттік қор емес бұл қазақстан халқының қоры сондықтан оның жұмысы мүлдем ашық болады барлық ірі компаниялар жыл сайын қорға салық салынатын кірісінің пайызын аударып отырады қор пайдалы қайырымдылық іспен айналысады бизнес қоғамдастық бұл бастаманы шынайы қолдайды деп үміттенемін